şagırt bolgan baba maşın. Qoja Ahmet Yassavi жолунун күн санап күшөйүп бара жатканынан ислам алеминин башка аймактарындагы диндарлар да кабардар болду. Күнчүлдүк ширкин койсун ба, көрө алмаган кийбири Яссауи жолунун дурустугуна күмөн келтирип, калайда тоскоол коюуду ойластыра баштайды. Солардын бири Курасан элинен чыккан атактуу улама Баба Машин эди. Ол өзүнүн илими мыкты деген 400 шакирти менен Яссы каласына Кожа Ахметти издеп келеди. Яссыга келген соң Кожа Ахметке жолу елді бүлдіріп, жолдан шығарып жүрген жасыл шапанды сенбісін деп дүрсе қоя береді. Күн сайын барлық адамның көзінше 24 мил қашықтыққа ұшып барып келетін ол, қол жеткізген рухани дәрежесінің әсерінен көкіректеніп, тәкаппарлық көрсетіп, Кожа Ахмет Яссауидің мәжілісінде әйел еркек бірге отырғанын көріп, кінәламақшы болады. Оңайлықпен басыла қоймаған баба машынды Қожа Ахметтің бұйрығымен шәкірттері Хәкім ата мен сопы Мұхаммед данышпан теккенің тіреуіне мұқтап байлап тастайды. 100 кісінің шамасы келмейтін ердің 2 кісіге әлі келмеді. Хазірет өзінің дүрешісіне «Сен бұған 500 қамшы дүре соқ» деп бұйырады. Жүсіп 500 қамшыны сана бұрды. Баба Машин болса, соққан дүрені шыбын шаққан құрлы көрмей, қаперіне де алмады. 500 дүрені ұрып болған соң қазірет, тағы да 500 дүре соқ деді. Мырза Жүсіп, алғашқы қамшыны ұрғаны сол, Баба Машин құлындай шыңғырып ойбай салады. Енді босатыңдар деді қазірет. Отырған жараңдар таңдана қазіреттен сұрады. 500 дүре қамшы ұрғанда даусы шықпады. Ал бір қамшыны ұрғанда қолындай шыңғырды. Мұның себебі не деп? Мұның арқасында ифрат түйі орналасып алған еді. Ол тосып тұрып, қамшыны мұның денесіне дарытпады. Мен айтқан 500 қамшы ұрылып болған соң ол дию. Енді ұрмайды деп кетіп қалған еді. Оның кеткенін көріп, енді қайтер екенсің деп қасақана дүре соқтырып едім, деді қазірет. Соңғы дүре Баба Машынға әсер етіп, жыннан құтылды. Енді тіреуден босатыңдар. Қол аяғы босаған Баба Машын Қожа Ахмет Яссауиді пір тұтып аяғына жығылды. Одан кейін Хазірет ата есін жиған Баба Машынға қарап, "Өзіңнің қайдан екеніңді білдің бе?" деп сұрайды. Ол көз жасы көл болып, әдепсіздігі үшін Яссауиден кешірім сұрап, тәубесіне келді. Атаның шәкірті атанды. Үш рет қылуетке бірге түсіп, Қазіреттің сүйікті шәкірттерінің біріне айналды. Мәлімет Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейінің 100 аңыз кітабынан алынды.